Армысыз көрермен, бірінші қарағанды телеарнасында жаналықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен аңдатпа көріңіз. Екі бірдей кәсіп дөңгелеткен қарағанды қаласының көп балалы отбасы әлеуметтік көмекті қалай алып келген. Қаламызда ұлттық кәсіпкерлер палатасының төрағасы Тимур Құлыбаевтың қатысуымен аймақтық кеңестің кеңейтілген отырысы болып өтті. Қарағандыда көшбасшы студенттердің халықаралық саммит өтті. Оған Қазақстанның әр аймағынан, сондай-ақ Тәжікстан және Монголия елдерінен 30-дан астам студент қатысты. Қарағандыда жыл сайын миллиондап салық төлеген көп балалы отбасы атаулы әлеуметтік көмек алып келген. Төрт баласына 85 мың теңге алған Ардақ Жақанованың жолдасы Жанболат Қаржауов шылқыған бай болып шыққан. Басында бір емес, екі жеке меншік компания есін атында Данғарада екі қапатты коттедж де бар екен. Ал Қарағандының жұмыспен қамту орталығы отбасының аз қамтылмағанын әлеуметтік желіден көрдік деп аспаннан түскендей болып отыр. Екі бірдей бизнес иесі жыл сайынғы салық төлемдерінде ешкімнен жасырмай отыр. Ашық дерек көздерінен кәсіпкердің әр жылда мемлекет қазынасына миллионда бақша аударғанын еш қиындықсыз анықтауға болады. Дегенмен ай сайын үкіметтен төрт баласын алып келген 85 мың теңгеден оңайлықпен бас тартқысы жоқ. Ақшаның артығы жоқ деген Жанболат Қаржауов әлеуметтік жәрдемақы тоқтатып тастағандарды сотқа беремін деп отыр. Если тоқтатсаңдар, мен сотқа беріп, соны дәлелдеймін. Дәлелдегеннен кейін барып қана, өзім отказ беремін, десем. Оған дейін сол дәлелдеуге тұрсам, именно үкіметтің заңдарына қателігін дәлелдеймін. Дегенмен Жанболат Қаржауов екі компанияның да жағдайы мүшкіл деп отыр. Тіпті бірі банкротқа ұшыраған екен, сол үшін жұбайы Ардақ Жақановаға тиесілі Рено Логан маркалы көлігінде сатуға мәжбүр болған сөзінше. Ал әдетте жасырын табысты мүдірмей анықтайтын жұмыспен қамту орталығы бұл жолы көпбалалы отбасының кірісін көрмей қалдық дейді. Өйткені құжат тапсырғанда Ардақ Жақанова айлығын 50 мың, жолдасының 60 мың жалақы алатынын көрсеткен екен. Отбасының молшылықта отырғанын орталық мамандары әлеуметтік желіден көргендерін айтады. Әлеуметтік желілерден көрдік қой, ол кісі жер үйде үй бар екендігін. Бірақ біздің мынау базамыз бар ғой, бүгінге дайындап отырған базада адамның қандай да бір қосымша автокөлігі бар ма, немесе счетында миллиондаған ақша бар ма, немесе бұл кісінің атында басқа да қандай да бір тұрғын үйлер бар ма, ол туралы мәліметтерді біз көре алмаймыз. Қалай болғанда да 85 мың теңгеден екі ай бойы алып келген көпбалалы отбасы үкіметке кері қайтаруы тиіс. Жұмыспен қамту орталығының мамандары 170 мыңды өндіріп алуға сотқа да арыз түсіріпті. Мейрамгүл Салқынбаева, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жезқазған қаласында монополист пен монополияға қарсы органның лауазымды тұлғасы тарифті заңсыз көтергендер үшін сотталды. Аймақтың қадағалау ведомствосы тексеріс барысында Жезқазған электр таратушы торабы компаниясы заңды негізсіз тарифті көтеру туралы өтініммен жауапты органға жүгінгенін анықтаған. Өз кезегінде монополияға қарсы департаменттің лауазымды тұлғалары өтінімді қанағаттандырудан бас тартудың орнына 2017-2020 жылдарға арналған жоғары тарифті негізсіз бекітіп берген. Осылайша алаяқтығы сәрекетін салдарынан тұтынушыларға 1,3 миллиард теңгеден астам сомаға шығын келіп отыр. Күдіктілер кінәлерін толық мойындады. Облыстық монополияға қарсы орган басшысының бұрынғы орынбасары жауапкершілікке тарту мерзімін өтуіне байланысты қылмыстық жауаптылықтан босатылды. Ал коммуналдық мекеменің бұрынғы бас директорына аса ірі көлемде алаяқтық жасаған үшін 3 жыл 6 ай мерзімге шартты түрде бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Сотталушы тұтынушыларға келтірілген шығынды өз еркімен өтеуді бастады. Бүгінгі күні өтелген шығынның сомасы шамамен 290 миллион теңгені құрайды. Данная мера наказания назначена в связи с тем, что подсудимый вину признал полным. Сотталушы жазасын толық мойындағандығын есепке ала отырып, судья шартты түрде бас бостандығынан айыру жазасын тағайындады. Сондай-ақ сотталушы прокурормен процессуалдық келісім жасады. Алаяқтық әрекетке барғанына өкінетінін айтып, бар шығынды толық өтейтінін мәлімдеді.
Қаламызда ұлттық кәсіпкерлер палатасының төрағасы Тимур Құлыбаевтың қатысуымен аймақтық кеңестің кеңейтілген отырысы болып өтті. Жиынға облыс әкімі Жеңіс Қасымбек те қатысты. Бас қосу барысында кенді өлкедегі өндіріс пен кәсіпкерлік қарқыны мен күн тәртібіндегі күрделі мәселелерді шешу жолдары қарастырылды. Кенді өлкеде шағын және орта бизнес саны 6,2%-ға өскен. Нәтижесінде кәсіпкерлік жұмысқа жарамды аймақ тұрғындарының 35%-ын еңбекпен қамтып отыр. Сондай-ақ бұл облыс экономикасының тұрақты секторы саналады. Жыл басынан бері ғана 4000-нан астам шағын және орта бизнес ошақтары пайда болған. Бастау бизнес жобасын жүзеге асыру нәтижесінде бұл көрсеткіштің одан әрі арта түсетініне сенім мол. Кәсіпкерлердің құқығын қорғау және әкімшілік кедергілерді жою көрсеткіші де жоғары. Наибольшую актуальность для области на сегодняшний день представляет. Қарағанды облысында шағын және орта бизнес түрлерінің ішінде онлайн қызметтер, онлайн сауда, туризм, логистика, жеңіл өнеркәсіп түрлері өте белсенді. Бүгінде мемлекеттік қолдау бағытында қаржы жетіспеушілігі мәселесі бар. Көп компанияларда айналымға салуға және қайта қаржыландыруға сұраныс жоғары. Сол себепті қарапайым заттар экономикасы бағдарламасына аталмыш мәселені шешу үшін толықтырулар енгізуді сұраймын. Дегенмен де күн тәртібінде жаңа мәселелер пайда болып отыр. Мәселен, білікті маман дайындау, туризмді дамыту және жер алудағы түрлі қиыншылықтар. Тимур Құлыбаев маман жетіспеушілігі мәселесін шешу үшін кәсіпорындар жанындағы оқу орталықтарында қысқа мерзімді курстар ұйымдастыруды ұсынды. Ал жер иеленуге өтініш беру мейлінше таза әрі кедергісіз болу үшін бос жер телімдері жайындағы ақпараттарды цифрлы жүйеге ауыстыру қажет деді. Мысалға, бос жер телімдері жайындағы деректерді ресми сайттарында жариялауға міндетті әкімдіктердің кейбір ғаламторған мүлдем ақпарат салмайды. Сондай-ақ техникалық және рұқсат құжаттарын алуда кәсіпкерлерге ыңғайлы жағдай жасау мақсатында мемлекеттік қызметті бір терезе қағидаты бойынша ұсынуды алға тартты. В этом же генеральном плане должны быть учтены возможности инфраструктуры. Цифрлы жүйедегі бас жоспарда бос жер телімдерімен қатар инфрақұрылым мүмкіндіктері де ашып көрсетілу керек. Сонда монополистер де кәсіпкерлерге кедергі келтіре алмайды. Бүгінде көптеге мемлекеттік қызметтер электронды жүйеде көрсетіледі. Кәсіпкерлерге бір терезе қағидаты бойынша барлық мемлекеттік қызмет түрлерін ұсына алатын алаң құру қажет. Бұл жоба Қарағандыда сәтті жүзеге асса, одан әрі басқа аймақтарға да тәжірибе таратуға болады. Кеңес барысында кәсіп өкілдері де қордаланған мәселелерін ортаға салды. Мысалы, жыл басы мемлекеттік органдардың әрекеттеріне қатысты кәсіпкерлердің тарапынан түскен арыз шағым 15%-ға артқан. Олардың басым бөлігі салық, мемлекеттік сатып алу мен әкімшілік кедергілерге қатысты. Аталмыш өтініштер бойынша өзгеріс енгізу қажет құқықтық нормативтік актілер анықталып, жиі кездесетін мәселелер реестрі жасалды. Карагандинская область наметилась тревожная. Қарағанды облысында мемлекеттік кірістер органдары тарапынан келісімдерді заңсыз деп тануға сотқа арыз түсіру оқиғалары жиелеп барады. Мәселен, 2017 жылы сотқа 116 арыз түскен болса, 2018 жылы бұл көрсеткіш 481-ге жетіп отыр. Және салық органдары түсірген арыздың 98% қанағаттандырылған, ал биылғы бұл көрсеткіш 99%-ды құрап отыр. Мекеме мамандары бұл әрекеттерін қызмет ұсынушы компанияның активі жоқ болғандығынан, экономикалық жағдайы тұрақсыз деген болжамға сүйенгендерімен түсіндіреді. Астаналық қонақтар аталмыш сұрақтар қарастырылып жатқанын тілге тиек етті. Бүгінде жоғары сотпен бірлесе, заң жүйесіне өзгерістер дайындаумен айналысатын жұмыс тобы құрылған. Кеңес қорытындысы бойынша Тимур Құлыбаев Қарағанды облысы әкімінің басшылығымен жұмыс жасайтын бірыңғай жобалық топ құруды ұсынды. Бұл кәсіпкерліктегі басым бағыттар, бастамалар мен мәселелерді шешу мақсатында қажет. Сондай-ақ топ мүшелері импорт алмастыру, қарапайым заттар экономикасы салалары мен адами капиталды дамыту секілді бірнеше бағыт бойынша жұмыс жасауы тиіс. Алмас Мұсабеков, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Инвестиция, баспана және әлеуметтік сала. Аймақ басшысы Жеңіс Қасымбек облыстық мәслихатының кезекті осы бірінші сессиясында ең алдымен шешілуі тиіс үш басты міндетті атады. Бұдан өзге инфрақұрылымды дамыту, нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы және туризмді іске асыру сынды мәселелер қарастырылды.
Быйыл облыста инвестиция көлемі 650 миллиард долларға жеткен. Бұл рекордтық көрсеткішті құрайды. Аймақ башысы бизнес ахуалды жақсарту, қарапайым заттардың экономикасын дамыту қажет екен атады. Сөзінше бұл экономикалық тұрақтылық пен жаңа жұмыс орындарын береді. Сондай-ақ бүгінгі күні басты мәселе тұрғын үй құрылысының көлемін арттыру екенін тілге тиек етті. Көпбалалы отбасыларға пәтер беру проблемасы жақында өз шешімін табатында жеткізді. Нұрлы жер бағдарламасы аясында мемлекет ұсынатын мүмкіндіктердің барлығында қолдайтын боламыз. Алдағы екі жылдың ішінде көпбалалы отбасылардың мәселесін толығымен шешу керек. Қазіргі уақытта 35 мыңға жуық адам үйдің кезегінде тұр. Алдағы екі жылда аймақтағы жол жөндеу жұмыстары әлі де жалғасады. Ал нұрлы жол бағдарламасы 2025 жылға дейін ұзартылды. Келесі жылы облыстағы республикалық маңызы бар автомобиль жолдарына 100 миллиард шамасына қаржы бөлінбек. Впервые мы выделяем на местные дороги почти 20 миллиардов тенге. Біріншіден біз жергілікті жолдарға назар аударамыз. Осы мақсатта 20 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінеді. Мен Нұра және Осакаровка аудандарында болып қайттым. Әрине, сапасы әлі де жақсарту талап етеді. Біз облыстық маңызы бар автомобиль жолдарын қайта құру үшін қаржыландыру көлемін екі есеге арттырамыз. Облыс әкімі Жеңіс Қасымбек туризмді дамыту инфрақұрылымға байланысты және бұл салада біршама мәселе барын айтады. Сондықтан 2025 жылға қарай облыстық және аудандық маңызы бар автомобиль жолдарының жақсы деңгейдегі үлесі 95%-ға дейін арттыру жоспары бар. Ал көптен күткен жөндеу жұмыстары Қызылорда, Жезқазған жолдарында да жүргізіледі. Қазір осы бойынша жобалық сметалық құжат әзірленуде. Жалпы құрылыс 2020 жылы басталады деп жоспарланған. Айжырқын Сисен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде құқықтық статистика органы 4 түрлі қызмет түрін көрсетеді. Оның ішінде сотталмағаны жайында, әкімшілік құқық бұзушылық туралы, мұрағаттық жөніндегі 3 анықтаманы электронды қолтаңбамен онлайн арқылы алуға болады. Бұл жөнінде құқықтық статистика басқармасының басшылары өңірлік коммуникациялық орталықта өткен брифингте баяндап берді. Азаматтар сотталмаған және әкімшілік құқық бұзушылық жөніндегі анықтамаларды 10-15 минутта ал қосымша тексеріс болғанда 3 жұмыс күннің ішінде ЕГОФ порталы арқылы алады. Құқықтық статистика органынан берілетін 4 түрлі анықтаманың ішінде тек апостилді құжаттарға мемлекеттік баж салынады. Бұл құжат қағаз түрінде ғана беріліп, 5 күннің ішінде қызмет көрсетіледі. Апостиль, яғни құжатқа мөр таңба басылып, түпқұжат екенін куәландыратын, растауды қажет етпейтін анықтама. Официально документов у нас является платным. Апостильдік ресми құжаттарды алу ақылы 0,5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде. Бұл 1262 теңгені құрайды. Өзге құжаттардың бәрі тегін беріледі. Қазіргі таңда сенім хат арқылы құжат иесінің келісімімен ЕГОФ порталынан өзге тұлғаның да анықтама алу функциясы іске қосылған. Егер де оған дейін соттылығы болып, мерзімі аяқталған немесе ақталған болса, Қылмыстық кодексінің 79-шы бабы бойынша соттылығы жоқ деген жазуы бар анықтама алады. Бүгінде ЕГОФ порталы онлайн қызметінің мобильді қосымшасы да шыққан. В электронном формате данная услуга получается через... Электронды түрде құжат алу үшін электронды үкімет порталына жүгінуге де болады. Ал анықтаманы қағаз түрінде алу үшін халыққа қызмет көрсету орталығына бару қажет. Бүгінде жаңа қызмет түрі бойынша жергілікті халыққа қызмет көрсету орталығының мекенжайы көрсетіліп, электронды түрде өтініш беріп, содан соң сол мекенжайдан анықтаманы қағаз түрінде алуға да болады. Сондай-ақ мұрағаттық анықтаманы алу үшін тұлғаның өзін растайтын құжаты болу керек. Ал туысқандар туралы ақпарат алғысы келсе, туыстылықтың деңгейін нақтылайтын құжаттар болу тиіс. Бұл мәліметтерді 10 күннің ішінде алуға болады. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстанның көптеген жоғары оқу орындарында студенттік өзін-өзі басқару жүйесі енгізілген. Бұл деген университеттің қоғамдық өміріндегі мәселелерді оқытушылардың араласуынсыз шешуге мүмкіндік береді. Қарағанды экономикалық университетінде өткен халықаралық саммит аясында студенттердің өздері қандай кедергілерге тап болатыны талқыланды.
Өмірбек Камен университет табалдырғын аттағаннан бастап, қоғамдық өмірге белсенді араласуда. Алдымен ерікті болған, кейін студенті өзін-өзі басқару жұмысына кіріседі. Ол өзі құрған топпен бірге тек университет ішінде ғана емес, сондай-ақ облыстық, республикалық деңгейде іс-шаралар ұйымдастырады. Болашақ заңгер осы үш жылда бірқатар қиындықтарға тап болғанын да жасырмады. Бірақ соған қарамастан, бұл оның рухын нығайтып, алға жылжуына септігін тигізгенін айтады. Осы университет қабырғасында лидерлікті үйрену, ол болашақта бәріне керек деп ойлаймын. Себебі кез келген жерде болсын, немесе кез келген сфераға барсаңызда, ол жерде жаңағы адамдармен тіл табысу, немесе басқа нәрселер, ол өте керек нәрсе. Мен өзім болашақта бизнес жолында, немесе стартаптармен айналысқым келеді. Саммитке 30-дан астам адам қатысуға ниет білдірген. Олардың арасында Тәжікстан және Монғолия, сондай еліміздің барлық аймағынан келген студенттер бар. Ал Украина, Ресей және Өзбекстан спикерлері онлайн түрде баяндама жасады. Ұйымдастырушылар мұндай шара студентті өзін-өзі басқаруды дамыту саласында тәжірибе алмасуға мүмкіндік беретін айтады. Важную роль играет участие студентов в управлении вузом. Шараға өзін-өз басқару студенттерінің қатысуы маңызды рөл атқарады. Өйткені көптеген мәселелер университет әкімшілігіне жете бермейді. Сол себепті кей сұрақтар жастардың өздері шешкені оңайға соғады. Жастар бұл мәселелер шешуде университет әкімшілігінің көмекшісі болады. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жастар жылына арналған халықаралық саммит 2 күнге жалғасады. Шара аясында дөңгелек үстел, шеберлік сабақтар, пікірталас алаңдары және түрлі тақырып бойынша семинар-тренингтер өтеді. Симпозиум соңында барлық қатысушыларға сертификаттар мен естелік кәдесыйлар таратылады. Саммитті университет ректорының бастамасымен жастар саясаты мәселелері басқармасы бірлесе өткізіп отыр. Айжарқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазанның бірі ардагерлер күні. Бұған дейін бұл мейрам халықаралық деңгейде болса, биылдан бастап Қазақстанның да төл мерекесі болып есептеледі. Қазбек би атындағы ауданның ардагерлер кеңесі қарияларға арнап қызықты кеш ұйымдастырды. Қазбек би атындағы ауданның ардагерлер кеңесі достық үйінде қарияларға арнап мерекелік шара ұйымдастырды. Себебі қалада тұратын қарттар қоғам мен елмен араласуға мүмкіндігі болмайды. Осынау кешті өткізудегі мақсат сол қариялардың өз өнерлерін ортаға салып, шахмат дойбы ойнап, уақыттарын тиімді өткізуге ықпал жасау. Сонымен қатар жастар да қариялардың өмірде көрген өнеге тәжірибесін өсиет кеңестеріне сыптыңдауы тиіс дейді ұйымдастырушылар. Біздің ардагерлерімізді шақырып, жастарды шақырып, кездесу өткізіп, солармен бірге өмірдің үлкен істер, өмірден өткен өзінің өмір жолын айтып, жастарға деген насихатын айтып, ақылын айтып, сондай бір кездесу болайын деп отыр. Бұл кездесуге үш соғыс ардагері келіп отыр. Он шақты адам тыл ардагерлері, тағы да басқа осында бәрі де біздің осы ортамда жүрген ардагерлердің ішінде ең бір белсенділері бар, тағы да басқа еленбей қалып жатқан адамдарды бүгін шақырып отырмыз. Серафима Панамарева соғыс ардагері. Айтуынша көп жылдар бойы генерал Жуковтың штабында аудармашы болып қызмет атқарған. Жеңіс күнін Берлинде қарсы алыпты. Ардагер 5 тілді біледі. Бейбіт өмірде Қарағандыда 7-ші мектепте және Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде неміс, ағылшын тілдеріне сабақ берген. Мен адамдарға бейбітшілікті тілеймін. Осы бейбітшілікті бақытты күндерді орнату үшін қаншама сарбаз, қаншама адамның қаны төгілді. Біз осы бейбітшілікті жастарға эстафета ретінде тапсыруымыз керек. Егер әлемде тыныштық болса, бәрімізде бақытты өмір сүреміз. Қазыбек би ауданында 45 зейнеткер, 28 соғыс ардагері және 3500 тыл ардагері бар. Бүгінде достық үйінде қариялар орталығы ашылған. Осы орталықта қарттар бір мезгіл жиналып, өзара әңгіме дүкен құрып, түрлі шаралар өткізеді. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қасиетті жұма күні келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. 1-ші Қарағанды қосулы болсын. Келесі эфирде жүздескенше.